Қазақстанда жер телімдері енді жаңа әдіспен берілетін болады. Сенат 15 наурызда қабылдаған заңға Тоқаев қол қойды. Құжатқа сәйкес жер телімдері 2 жолмен беріледі. Біріншісі электрондық форматта тікелей ұсыну арқылы, екіншісі сауда-саттық арқылы. Әділдік пен ашықтықты қамтамасыз ету үшін қоғамдық кадастрлық карта жасалады. Онда жер құқықтық, қала құрылысы және басқа да кадастрлардың мәліметтері қамтылады. Бұл жерге құқық беруді автоматтандыруға мүмкіндік береді.